Полиция департаментінде Елорда күніне орай мерекелік іс-шара өтті. Салтанатты жиында облысымыздың бірқатар полиция қызметкерлері мен осы саланың ардагерлері атқарған мінсіз еңбегі үшін алғыс хаттармен марапатталды. Ары қарай тілшіміз тарқатсын. Іс-шара мерекелік концерттен басталды. Кейін кезек жиынның негізгі бөліміне де келді. Елорда күні қарсаңында қызметте ерлік танытқан, адал еңбек еткен бір топ маман құрметке бөленді. Оларға облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан құрмет грамотасы мен алғыс хаты табысталды. Мұндай марапатқа көппен бірге Алмат Қарып та ие болды. Азамат облыс әкімінің алғыс хатын осыдан жартай бұрын жасаған азаматтығы үшін алып отыр. Екі жасар баланы тауғанымы. Алғыс хат берейін деп жатыр. Қалай болғанда осы ДВ-ның алдында болды, департаменттің алдында тұрғам, не келді, жас қыз келді. Ну, білмеймін, бір 20 жақ маңайында солай-солай кішкентай бала жүр, қасында үлкен кісілері жоқ. И мен тоқтаттым, сосын барып 102-ге хабарлап, 102-ден ары қарай да сосын тостық сот. Сағат 10 кезінде кеп мамасы алып кетті. Сонымен қатар өз міндеттеріне адалдықпен қарап, құқықтық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуде көзге түскен полиция қызметкерлері жоғары дәрежедегі шенге ие болды. Біздің еліміздің астанасының туған күнін қарсаңында біз өз қызметкерлерімізді жоғары нәтижелерге жеткізген үшін осы жарты жылдың ішінде үлкен жетістіктерге жеттік, сондықтан қызметкерімізді осы күні марапаттап жатқанбыз. Жалпы, бүгінгі мерекелік іс-шарада 30-ға жуық полиция қызметкері марапатталды. Бердімұрат Баймұқан, муниципалдық телеарна.